әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Бұл күнде 9 перзент өсіріп, ұлын ұясына, қызын қиясына қондырған қадірлі шаңырақ Томанттар әулетін іздеп, Шымкенттен шамамен 140 шақырымда орналасқан Жылға ауылына келіп жеттік. Алла нәсіп етсе, кешкі шайымызды Қаймыш атаның әсерлі әңгімесін тыңдап отырып ішетін боламыз. Арнамыздан алыстамай, берекелі шаңырақпен бірге боламыз. Ассаламу алейкум. Эй, Хазбек. Ой, алейкум ассалам. Ова. Қалайсыздар? Ай, жақсыңыздар. Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Ассаламу. Қош келдіңіздер. Қалайсыздар, ата, жақсы ма? Сәйлеп, жақсы, Құдайға шүкір. Мына Жылға деген ауыл бұрын соң кемеген жеріміз екен. Қалай ауыл бұл өзі? Бұл Жылға деген ауылда бір 8 мыңдай халық тұрады. Жылға ауыл әкімшілігінде. Бұрын мынау дарбаза сапқозы құрылған еді. Содан 46 жыл бөлініп шығып, бұрын орталығы Қарақалпақ деді, кейін осы Жылға ауысты ғой өзі. Жылға Сырдария сапқозы болды бұрын. Жылға болған бұрын. Жылға деген мәнісі мына жақта Наршекүн деген тау бар бұяқта. Сол Наршекүннен мына Шардараға дейін Жылға өзен су ағып жатады. Сол ағып жатқан судың атынан мұны Жылға деп қойылған. Өткенде 68-69 жылғы қатты қыста су алған бұйырдың бәрін. Ана көпір жаңа темір жолдың өтіп келдіңіздер ма асфальтына? Соның үстінде отырып суды қолымыздан ұстағанбыз. Сонша ағып келгені, көп су келген. Сонда да біз қалдық, сонымен өтіп кетті су. Бір мәрте болды. Бұрында бір ана ғасырда болған екен онда жағдай. Немен айналысады бұл ауылда көбінесе? Бұл ауылда мал шаруашылығы, сүнекін егін, бидай егеді, арпа егеді, мақсары егеді. Баяғы 96 жылы сапқоз тарқап кеткен. Содан ұжым-ұжым болып бәріміз өз алдымызды отап тіккенбіз. Көбісі ұжымдар кетіп қалды, 3-4 ұжым қалды қазір соларда. Біздің де келу себебімізді естіген шығарсыз. Асыларына деген телеарнада берекелі шаңырақ деген бағдарлама бар. Сол осы Жылғаға келіп, сіздердің шаңырағыңызға арнайы келіп тұрмыз, ата. Рахмет, құш кепсіздер әйнені, қолдарын шайындар. Жүріңіз. Бәрекет, ауыл. Қалаған жүріңіз. Кешке рахат өзі. Қазаба. Кешке малдың еті жұма. Иә. Қол шаятын жерді екі оғылып қойып сатыр. Көп темәдер бұш қалды. Ай. Бәрекет. Қызметке. Бияқап емесің бата? Қол жаятын жер екеу, сілігіңізді екеу. Әрекет, қонақ жай үйлер өсі білініп тұрады. Атасы немерелер ол? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Қалеш, кекірек жүріңдір әйне. Алла тағала нәсіп етіп міне дәм түз бұйырып шаңырағыңызға келдік қой енді. Томанттар әулет, том-том тарих шығатын шығар бұл жерден. Бірақ жаңа Жылғаны таныстырғандай бізге енді отбасыңызды, қасыңыздағы жақындарыңызды таныстырып өтсеңіз. Сіздердің мына асылдарының жігіттері ат басын бұрып келгендеріңізге рахмет үйге. Мені дастарханда дастархандас болғанымызға қуаныштымыз. Отбасымызға келсек, мынау менің жарым, ана отан. Гүлзада Алтыбайқызы. Байбалай қызы дейді. Сүнекейің аржандағы ең үлкен қызым
екі баладан кейін қызым Ағынұр. Темірланда тұрады. Кітапханашы. Ана қызы Темірланда тұрады, Марал деген қызым. Сол жерде мектепте мұғалім, мұғалима. Мынау үлкен үлкен кәрем бар ішінде. Өмір деген қажы. Соғысының кемпірі. Осы ауылды ма? Аты Айпаршын, жақынымды туысқандарымыз бәрі. Айпаршын аты. Екі мәрте қарлыққа барып келді. Енді анау менің ең кішкентай ұлым. Одан кейін тағы бір қызым бар Алматыда. Ол келмей қалды, қыздар келді. Сол ана қыздың күйеуі анау аты Талғат. Одан бөгежілдер мынау недегі Темірландағы. Мынау осы жерде ағайын туысқандар інілеріміз аман келді мына баланың аты. Өзіміздің ауылдың бас молдасы жылғаның. Бәрекелді. Бас молдасы Орал аты. Менің атым білесіздер, Хаймыш, Әбдіхайым Хаймыш дейді, бірақ Хаймыш болып біткен жарамат кетеді ғой Хаяқта бауымынан. Мен өзім өмірге 41 жыл тигемін. Өзім 65 жылы үйлендім. Баяғы заманның дәстүрімен құда болып тұрып алдық қалмалы төлеп мынау келіншекті отырады кемпірді. Құдайға шүкір Алланың берген 5 жыл 5 қызын көрдік. Бәрекелді. Бір баласын жерге беріп, қалған 9 түгел. Алтын алқаның иегері өзі. Сол ана балдарды асырау үшін мен күндіз түні жұмыс істедім. Жаңағы осы Қамыт деген ағамыз бар, мына баланың әкесі. Алып келді ғой біз сол жаңағы мынау передом жерде ақ үйдің қасында ақ үйден. Содан осы жерге келіп машина алып берді, машинаны түрген екен. Сол келгеннен 64 жылын су таситын машина айдадым жаңағы. Пенсияға шыққанша соны айдадым. Бірақ бадабад айдадым болды. Басқа машина айдағаным жоқ. Сол маған Құдайға шүкір жаман болған жоқпыз. Семья ол біздің Сырдария совхозында 70 мың қой болады. Жазда бәрі құдыққа шығып кетті. Күзге қарай қашырында шүйгін жерге көшіп келеді бәрі. 30 шақты бадабой жүреді соған. Соның біреуі мен. Сөйтіп сол су тасып күндіз түні. Ол балдарға қарауға шама жоқ шынын айтқанда. Бәрін осы анасы тәрбиеледі ма? Әйелін тәрбиелеп әйтеуір бәрін өсіріп жатты ғой. Сіз әйеліңіз тәрбиеледіңіз, әйеліңіз балық шағында. Тауып береміз де мен барлығына жаңағы. Ақша керек болатынға, бала шаға болғаны кейін. Заңдылық солай емес пе? Ердің орны түзде, әйелдің орны үйде деп. Әлігі еркек үйдің егесі, әйел үйдің шегесі дейді ғой. Осы кісі бәрін жайғастырып жатты ғой. Қазір зейнеткеріміз. Бәрекелді, Алла разы болсын. 10 бала туған екен, бұл 44 жасында шығып кетті. Сөйтіп, бұда 15 жыл істеді жұмысты. Енді қанша 10 бала шағаны тәрбиеледіңіз, үлкен жұмыс істеді. Сонда да жұмыс істеді. Біздің ауылда бір алғайдың бір шалы қайсысы болды. Қарауылпақ деген жерде. Асылқан деген еді. Қой баққан еді, бәріміз бірге жұмыс істеген адам еді. Сол өмір ағаларыма жас еді, 87-ге келдім Молдеке. Мына Молдекең жаназаның шарағында айтты, 125 кіндігінен тараған сүрахат, ұрпақ, туажат, жаңағы жүре жаттағы барды енді. Шөпшікте шөбіре де бар, шөпшікте болған. Сондай өсіп өнген жандар еді бейшара. Көрген ғой, жақсы білемін. Қазақта әр атадан сонша ұрпақ тараса, енді бір әулет болды ғой, бір өзі, бір үйдің өзі. Ой ма. Енді өмір бойы елге су тасысаңыз, сауаптың көкесі сізде екен енді. Қосылықтың жерде 16 атар бір құдықтан ішеді. Ол құдықтан су жетеді, күн жетпейді. Аналар өшеді жетпейді енді. Сол бір күні бір мотор түсіп кетті суға. Бір мотор істемей қапты. Шілденің уақытысында. Асаубаев деген директорымыз болды. Әлі бар тірі. Өзінің үш этаж жасы үлкен. Оны шақырып алды да маған айтты. Алты атарды суғар деді, барып деді. Есіп ол кішкентай машина деді. Оған үш атарды суғарсын деді, жазып берді. Ол кетіп қалды, жұмысқа кетіп қалғанда ол бала.
жаңағы қойшылардың бәрі менің жәшігіме отырып алды, мен солардың бәрін алып кеттім. Енді бір Құдай тала сөйерден бір маған содан үміт берді енді. Содан азаңғы сағат 9-да тұрып тарттым, жаңа машина деп атып ол, 75-ші жылы еді, естен шықпайтын күн болдым. Соман әр машине, әр атар 2,5 машина ішті, 4 тонадан, 10 тонадан ішті әр атар. Күнара бақпаған ғой, шілденің кезінде күнара бақпаған. Сонда көрдім қойдың шөлеген бетті, еп тұрысып алды ғой. Шықпайды, ішеді, қанса да шықпайды. Бірақ қодықтың су мұздай. Қойшы ертеңі сағат 9-да сол атардың бәрін суғарып тастады. Сөйтіп, міне сол бір құдықта су бәрі ішті тегіс. Кейін анау Рамис деген жаңағы құдық моторын жөндейтін татар жігіт бар еді, кеп болды дейді, енді қайтарып жіберді жақсы. Әлі Құдай тағала содан әліндейді, адамның жүзіне жақсылық жасаса, малдың біреуіне жаса дейді. Неге? Ода тіл жоқ. Мынау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде күнәһар әйел құдықтың жанында шөлдеп тұрған итке құдыққа түсіп барып аяқ киіммен су алып беріп ішкізеді ғой, сол кезде бұл кісі жәннаттікі дейді ғой. Енді сол сияқты сауаптан жазсын, енді өзіңіздің үміт күтіп отырған нәрсеңізді берсін алла тағала. Енді қалған кейінгі ұл қыздарыңыз қандай мамандыққа жақын болды, қандай өнерге жақын болды? Енді үлкенім жаңағы кеселмен болып қалды, жүйке ауру болып қалды. Ол соның қолында қалдым мен. Соны бағам, ол мені бағады. Әйтеуір отырғанда екеуміз соның үйінде келін әпердік. Шүкір, екі бала, екі қыз бар. Екі үлкені қыздар еді, екеуі де сол жемпейде оқып жатыр. Екі балам биыл 7-шіге өтті, екеуі егіз еді. Жүр ғой жағаш еді, өздеріңіз қолдарын қойды ғой, шашы қалып жүгіріп жүр ғой. Одан кейінгі ұлым 68 жылы мынау шет тілдер институтын бітірді Алматыдағы. АГМУ деймін, дейді. Содан бітіріп Иракта істеді, жаңағы тілші болып. Мынау неде істеді? Қызылордада істеді, Атырауда, Ақтауда істеді. Сөйтіп Алматыдан Астанаға жер аударды. Қыздарыңыз? Жоқ, бұл мынау жаңағы неде Темірланда кітапханашы. Өз кітапхананы оқуын бітірген. Одан кейін ана қыз мұғалім тұрды ғой, одан мұғалім сол Темірланда мектепте, школ гимназияда. Қысқасы бір жанұяда неше түрлі мамандық бар десеңізші. Бәрекелді. Жарайды, осы дүниеден тыс отбасының бірлігін, ынтымағын қалыптастыру, берекесін арттыру үшін не керек? Біз сияқты жас отбасыларға мысалы. Ұрыспау керек. Бір күн ұрыста 40 күн береке қашады дейді. Ырыс қашады дейді. Сондықтан ынтымақ, қайғы барам, бірлікке барам дейді. Енді семьялар солай қалыптаса да көп семьялар. Жақсы ғой, Құдайға шүкір. Ал енді ұрыс бар үйде береке болмайды еш уақытта. Бар енді ондай адамда да бар. Ел болғаннан кейін бәрі де болады. Құдайға шүкір, әйтеуір. Өзіңіздің мысалы ұл қыздарыңыздың татулығына, күйеу бала қыздарыңыздың өміріне разысыз ба қазір? Әрине, барған жерінен бақытын тап деп пата берген бәрін. Бақытылы болыңдар деп, өсіп өніп көбейіңдер дейді. Шүкір, оның ешқайсысы қайтып келіп жатқан жоқ, бәрі тынып кетті барған жерінде. Оған мына кемпір екеуміз себепкерміз. Ұрыспайтын семей болмаушы еді. Болады. Келіп жатыр біреулер, қайтып қуып жіберер бар. Кеттің ба соны айдай, не болса бар, кешеннен көресің. Бір әйелдер бар, өзі билеп өзі қояды отанды. Қыз кек баса айтады, ішіме сиған қыз дейді, сыртыма сыймай ма дейді. Ол ең барып тұрған оңбаған сөз ол. Өзіңізді олай айтта көре ондайды. Татуластыр жүргетті әр уақытта. Анада ғой, барлық жұмыстар анада. Бізге қазір енді ақсақалдар жетіспейтін сияқты да? Көп отбасыларда осындай бір ақыл айтып отыратын ақсақалдарды, ақжаулықты аналарды, кешегі аналардың көзін көрген көп кісілерді жоғалтып алдық қой. Бұл ауылдың ақсақалдары қалай? Әжептер көп пе? Бар ақсақал, бірақ кем кетті.
кемиде. Қазір бұлай ғой. Біз намаз оқи бастағанда 40-50 қарилер бір еді. Мешітке семей кезе, олардың бар намаз тастамайтын еді. Оқып жетті, солардың бар ада болды әдір. Ең ақыр қария мына кісінің шалы. Бұл кісінің кісі де баруға жарамай қалды. Тек жұма намазға 90-ға барып қалды ғой өйткені. Енді бұл кісінің шалы түн жарымда да намаз оқиды. Тахажжуд намазы дейді, сауаптың ең үлкен сода. Мұхтар Шахановтың 12-ден үш талса не болады деген бір өлеңі бар еді. Жаңағы соның ішінде келтіреді да. Егер қариясы болмаса, халықтың тыңғаны, жастары болмаса да халықтың тыңғаны сол сияқты екеуін тепе-тең ұстау керек деп. Енді қазақты қариясыз елестету қиын ғой. Сондықтан аман болыңыздар, көбейіңіздер Құдай қаласа. Мынау жалпы қазақ ешқашан бір ұлттығын, байығы рухани құндылықтарын сіздердей ақсақалдар болса жоғалтпайды деп сенеміз Құдай қаласа. Аман болыңыз. Енді жаңағы өзіңіз мақтап өткен Гүлзада апамыз жайлы қысқа нұсқа қандай пікір айтар едіңіз? Қандай кісі бұл кісі? Мен айтамын ба? Сіз айтыңыз. Өз айтамын ба? Сіз айтыңызшы бір, сіздің ойыңыз тыңдайық. Мен де жігіт болғам сен рұқсатын, жас болғам. Мына жаңағы мынаның әкесі, Хамып көкем, осы қызға құда боламыз деді. Мына жеңшем де біледі. Сонан ол кезде үлкен тыңлайды ғой, әзір тыңлай ма, көбісі тыңламай кетеді, өзін қалағанымды аламын дейді. Осылардың тілін алып мақұл деді ғой. Құдайға шүкір, патағып алдық. Жаман болғанымыз жоқ шырағым. Әйтеуір бес бала, бес қыз көрдік Алланың берген. Солардың қызығының рахатын көріп отырмыз әзір. Енді Қамыт көкеге ырза шығарсыз енді. Қамыт көкеге ырза шығарсыз енді. Ой, ырза болмай ол. Ол кісілердің дауысы шыққаннан біз жүгіріп кетсек. Ол кісі маған көп қызмет қылған адам. Мен ол кісінің жақсылықтарын өлгенше де естіп шығармаймын еш уақытта. Бәрекелді. Ол жалғыз мен емес, көп адамдарға жақсылық қылған адам ол кісі. Оны санаулап айтудың керегі жоқ шығар. Иә. Тағы бір үлкен жақсылығы осындай жарды таңдап берген болып тұр ғой сізге, Алла разы болсын ол кісіге. 65-тен бері 52 жылдан астам уақыт бір отанда тұру оңай нәрсе емес, бірақ өте тамаша, керемет нәрсе. Енді сіз біздің атамыз жайлы не айтар едіңіз? Ата туралы не айтам? Атаң жақсы болғаннан кейін осындай болып жүрміз де енді. Сол ынтымағы күшті екен бұл әулеттің. 15 үйіміз деді ғой. Ағалар бұлар жұмыс істеп жатса, шақырса түсіріп жатқан шөбін тастайды да кете береді бәрі. Ағаларының жұмысын істеп келеді да. Ал ана бір екі апамыз бар еді мықты. Солар шақырса, біз бала шағамызды алдына сүттерін қойып қамап барып киіздерін басып келетін едік, тірліктерін істеп келетін едік. Ол кісілердің айтқанын екі етпейтінбіз біз дейді. Үндемейтінбіз, қанша ұрсыса да үндемей соғыс сөйтетін едік. Енді шүкір Аллаға, біздің кейінгі келіндеріміз сол орында алды енді. Қайынларымыз да орында алды. Жүгіріп келеді бір неме істейміз десек, жеңше не қыласыздар, тәте не қыласыздар деп. Мына үлкен абысымыз енді осы кісіде, бұдан да үлкен абысындарымыз бар еді, олардың бәрі кетіп қалды. Бәріміз топырлап жиынып барып сол үйдің той қылса да жиын қылса да соның бәрін істеп дыбысымыз шықпай келе бершік. Енді келіндеріміз де келеді де бәрін сыпырып сүйіріп жиынып сөйтіп кетеді. Ағайын таты болса ас көп деп сол ағайынның татылығының арқасында біз де әйтеуір таты болып келе жатырмыз енді. Солардың жолын қуып. Бұл кісілер де кісілеріне қарап сөйлемейді, біз де сөйлемейміз. Со тәртіппен келе жатырмыз енді әйтеуір. Соны Құдайдың берген, Алланың берген жаңа бес бала, бес қыз алып келдік дүниеге. Соны енді шүкір бәрін ұлды ұяға, қызды ұяға қондырып, енді немерелерді қондырып жатырмыз енді. Енді немерелерді бағып жатсыз ба? Енді немерелерді. Немере енді жаңағы 9-30 немере. Аллаға шүкір. 12 шөбере сондай болды енді. Соларды шұғылап атамыз армандаған 125 ұрпаққа жетіңіздер Алла. Жет жақындап қалды Құдай қаласа, мейлі Алла берсін әйтеуір көз тілден аман қалып.
Сол сонымның бұл кісі қажыға барып келді. Ә, бәрі келді. Қабылдасын. Бәрі бадамзайдағын өші жердің бәрі. Ағайындарымыздың бәрі, қайынларымыздың бәрі. Бәрі келді. Мінекі өсіп өніп, ағайындарымыз бәріміз тату тәттіміз. Ерлері су тасып, келіндері шай тасып, ынтымақта ғұмыр кештік дейсіз ғой. Сіздің мынау қайынларға ат қоюда көп келіндер қиналады ғой. Мысалы, қазір енді келіндер қиналмауы мүмкін, барған жерде бір екі қайынысы болар. Төре жігіт, ер жігіт деп қояр. Енді сіздің бір тәсіліңіз бар дейді ғой, көп қайынларға ат қоюдың. Ат қойғанда Санқау қайнағам, Сөмір қайнағам, судан бастап бүйтіп айтып кетеміз. Қайындарыңызды. Бір қайынысы қолас деген бір кино шығып отыр. Тура сол кезде туып бітті. Сап-сары тура сондай болды мұны. Содан қайынысы деп кеттім бұны. Қайнағаларыңызға сыны қосып сөйлейсіз бе? Мысалы, қандай мысал келтір аласыз мысалы? Санқау қайнаға, сөмір қайнаға. Санқау болса, сөмір мөмір болып тұрмыз. Сөмір қайнаға дейміз. Соны кедер. Айтамаймыз ғой жаңа. Аты өмір болып тұр. Иә, ұйқастыр айтып атқан жеріміз ғой, сөйтіп айтқан жеріміз. Бүйтпесең танымайлық, қайсы қайнағың, қайсы қайнағың дейді. Сөйтіп сөйтіп айтамыз ғой енді. Келіндерімізді соның жолын қуып келе жатыр бәрін айтып. Әр келінге әріпті бөліп беріп қойған шығарсыз. Бөліп қойғанбыз ғой. Біз не ұқсақ соны болып жүр айналайын, келіндерімізге де рахмет, қайындарымызға да рахмет. Бұл кісілерге үлкен рахмет, бізге жеткілікті тәрбие берді. Ата-ананың жақсы тәрбиесі балдарына мың жылдық азық дейді. Құдайға шүкір, әлде де кейде өзіміздің балдарымыз тәрбиелеп жүріп, әке-шешеміздің бұрынғы бізді тәрбиелегендерді есімізге алып, сол арқылы біз өмір сүріп жүрміз негізінде. Еш уақытта бізге қабағын түйіп қатты сөйлеген адамдар емес. Сол үшін біз осы кезге дейін шеше деп барлығымыз мейірімділігіміз артып тұрады осыларға. Енді бізде осы отбасында ең үлкен тәрбие бізде мейірімділікті көп берген. Біз негізі көкемнің ағасы, біздің әпкелеріміз жаңа інілі ағаларымыз бар, екі отбасы. Солар бізде мейірімділік күшті бізде. Сол осылар аман болсын. Осы әкеміз Асқар Тауымыз анамыз алтын құрсақты ана қаншама бізден басқа да біраз неге ұрпаққа тәрбие берген, тәлім берген атана болып табылады. Осы атанамыздың арқасында, қазір осы атанамыздан көрген тәрбиеміздің арқасында бізде бір-бірі шаңырақтың жаңағы үйіріп алып отырмыз. Бірлі шүбірлі болып жатырмыз, Құдайға шүкір. Барлығымызда бір-бір мамандық, барлығымызды жеткізді, өсірді, тәрбие берді, оқытты. Барлығын жоғары оқу орнына оқытып, бір-бір маман есіміз қазіргі таңда, Құдайға шүкір. Және әлі күнге дейін немерелеріне тәрбие беріп отырады, арқамыздан іздеп барып отырады. Осы жерге келген кезде үлкен Асқар Тауымыз бар, үлкен анамыз бар деп келіп отырамыз. Жігіттер, мына еңбектерің жансын. Рахмет. Ауа тамаша болып тұр екен. Молдеке, мынау елдің жалпы ахуалы қалай, жақсы ма? Иманға бет бұрыпа. Аллаға шүкір, бірінші Алла кейін елбасымыздың арқасында, дінімізге үлкен бір бостандық бергеннің арқасында еліміз өте әзіргі жағдайда жақсы. Бәрекелді, біздің ақсақалдың елдің алдында беделі қалай, сіз білесіз ғой енді ол кісінің. Енді әрбір ауылда осындай қаймыш хәжіге барып келген атандарымыз көбірек болса, елдің бір иншаалла жақсы болуына, жастарымыздың жақсы болуына, өнегелі болуына үлкен бір иншаалла осы кісі сияқтылар керек қой енді. Алдыңғы араба қайда кетсе, соңғы араба сонда кетеді дегендей, осы үлкен кісілерімізге қарай иншаалла ой өрісімізді, жүріс тұрысымызды түзейміз ғой енді. Сол үшін осы кісілер көбірек болса екен, осындай хәжіге барып келген аталарымыз деп тілеуін тілейміз енді. Енді әркімнің үйінде молда жүрмейді ғой, сондықтан өзіңіздің сұрап жатқанымыз. Сізге де Алла разы болсын, Құдай қаласа. Міне, бір керемет берекелі ауылдағы берекелі шаңырақпен бүгін таныстық. Бізді өз отбасыңызда күтіңіз, кіріп шығайық. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай. Өзіңіз осы уақытта қалай? Жастар тәрбиесі.